Суыңмен кепсің ғой. Ассалаумағалейкум баршаңызға. Мынау сізге. Рахмет. Сұйық па? Не үшін шақырдың? Сұрақ қоюға сол. Тез қойшы, менде уақыт жоқ. Көтеріліп кеттің ба? 2 күн ішінде көтеріліп кеттім. Онда бастайық. Өміріңіздегі ең өкінішті болған жағдай. Өкінішті дейсің ба? Қолда бардың қадірін білмеу. Әр адамның басында тағы болады дейді. Бірақ оны кеткеннен кейін ғана білесің дейді. Естігенсің бе ондайды? Иә. Өкініш, қазіргі ең үлкен өкініш сол бір досымның айтқан ақылдарын, досымның айтқан идеяларын тыңдамау, дұрыс көңіл бөлмеу мен үшін үлкен өкініш. Өткеніне қазір ол нәрсені жасай алмаймын. Ол жоқ. Мен үшін сол үлкен өкініш. Менің түсінігімде. Өміріңіздегі ең бір қорқынышты жағдай бар ма? Қатты қорыққан жағдай ма? Қорыққан жағдайыңыз айтып берсеңіз, соны бір күштілеп. Қорқыныш көп болды ғой енді, бірақ есте қалғаны кәдімгідей бір денеңді тітіркендіре жіберетін, есіңді жиғызып жіберетін мынандай оқиға болды менде. Осыдан бір 10 жыл бұрын, ол кезде намаз оқимын. Таңғы 5-те тұрасың, дәрет алуға. Күннің суығынан ба білмеймін, бір жарты жолда сол бір тірлікті бітіре салайшы деймін ғой. Дәрет алуды. Жарты жолға келген кезде отыра салам. Бәрі жақсы, ешкім жоқ, тас қараңғы. Сөйтіп орнымнан тұрып жатыр едім. Мынандай шетімнен біреу ұстайды ғой деп. Желкеден ұстайды ғой кәдімгідей. Тас қараңғы. Таңғы 5. Ешкім жоқ. Ана жерде жанымды қоятын жер таппаймын ғой. Көзім жұмып ағам. Әйтеуір бір бөле істей алатын шығар деп қолымдағы ақ құманмен былай да былай ұрамын. Ешкімге тимейді бірақ. Анау одан сайын сілкіп жатыр, жұлқып жатыр. Бара-бара жоғары қарай тартып баратыр анау. 2 минут алысқан шығармын анаумен. Сөйтіп кім екенін көрейін деп артыма қараймын, ешкім жоқ. Сөйтсем, не деп ойлайсың? Арқам жұлқып жатқан. Сол жерде бір тал өсіп тұрған ғой. Соның бұтағы екен ғой. Мына шетіме ілініп қалған екен ғой, сөйтсем. Сұрағыңды қойшы, вообще. Настроениемді түсіріп жібердің ғой. Достар, бұл әзіл үшін сіздерден кешірім сұраймын. Үлкен қателік болды. Өміріңізден өткен ең үлкен қателік қандай? Осыдан бөлек. Осы әзіліңізден бөлек қандай қателіктер болды? Бұл қателік дейсің ғой сонда, Өте үлкен қателік. Сұрақтарыңда бір өзің сияқты екен негізі, қиындау ма, қисықтау ма, содан кейін ғой негізінде үстеп бір түрлі болып жүретінің, Сонда мен қисық деген өліп тұр ма? Енді өзің түзу шығарсың, ісің қисық сияқты да. Мысалы? Сырты тәтті, іші ащы. Ондай да сөз бар ма еді? Мүмкін сырты түтін, жоқ, сырты бүтін, іші түтін шығар. Ащы мен тәтті деген сөз бар ма еді қазақта? Еңбек етсең ерінбей, мынандай мақал естігенсің ба сен? Еңбек етсең ерінбей,
атайын алып қазығын табар. Сіздің вайныңызды көрдім. Өте қызықсыз. Соған не дейсіз жалпы? Соны қашан қоясыз? Өте бір қызықсыз, бір жаман бір вайнды қашан қоясыз? Сен үшін не қызық сонда? Мысалға. Мен үшін сізден басқасының бәрі қызық. Онда неге шақырдың? Шақырған мен емес қой. Айттым ғой. Шақырған мен емес. Бастығың ба? Жоқ. Сіз өзіңіз тастапсыз бізге. Мені шақырыңдаршы деп. Бұл жерге ешкім келмеген екен да вообще. Сөйтіп қой дедім. Обал болмасын. Балдардың көңілін табайық деп келдік. Мен әзілдерім қай жері ұнамайды сонда? Бүткіл жері. Өтімсіз ба? 4 миллион просмотр дейсің ғой, Накрутка ғой оның бәрі. Гиф, накрутка. Комментарийда накрутка дейсің ғой. Күніне 2,5 мың комментарий. Аха. Көшеде суретке түсіп атқандарда накрутка шығар онда, Әшейін ғой. Қара өзіңе жапа қап-қара күйе. Сенбесең сенбе, емдеп көр қолынан келсе. Маған керек емес тіпті доллар мен теңге. Сонымен Сыртта жұмыстарың болса бара берсе жаймен. көңілімді түсірдің ғой жаңа. Ау? Сыртта жұмыстарың болса бара берсе, өзім бір бәле бітірем. Бітіретін сен ба? Бітіремін дейсің ғой. Онда тәмам, құрметті көрермен. Сіздерден тағы да кешірім сұраймын. Мына кісіні шақырып, тағы сұрақ қойып шығарғанымыз үшін. Бұл да бір үлкен қателік болды. Сау болыңыз. Енді сіз мүмкіндік болса келмей қоясыз ау. Сен бұлай жұмыс жасағанша базарда ма бір бәле істесейсің? Не істеп жатсың? Жайша ма? Енді мынау не? Мятный ма, не білем да? Не үшін не істедің мұнан? Сізге ренжідім мен. Еркеледің ғой сен балама. Мына кісіні шақырғаным үшін, шақырып сұхбат алғанымыз үшін кешірім сұраймыз. Арнамызға тіркеліп, андайын басып, неқса неқып кетіндер. Ес жоқ бет.